Адамзат жасаған ең ұлы кереметтердің бірі кітап. Бүгін халықаралық кітап және авторлық құқық күні. Ғаламтор ғаламаты бас айналдырған бүгінгі заманда шын оқырман бар ма? Кітапханалардағы сұраныс қанша? Тілшіміз Айдын Тонтайдегі біліп көрді. Бүгін 23 сәуір халықаралық кітап және авторлық құқық күні. Арабтың кітап деген сөзі қазақша жазу, жазба деген мағынаны білдірсе, түркі халықтарының көне жазба мұрасы болып табылатын Орхон Енисей жазба ескерткіштерін ашық аспан астында тұрған тас кітаптар деп те айтуға болады. Жұртшылыққа арналған алғашқы баспа өнімдері ағаш қабығына, теріге, кейіннен қағазға қолмен көшіріліп жазылса, бүгінгі күні кітапханадан сұраныстағы кез келген кітапқа қол жеткізуге болады, дейді Мұхтар Әуезов атындағы орталық қалалық кітапхана қызметкерлері. Аталмыш кітапханада 30-ға жуық электронды кітаптар жуырда оқырман назарына ұсынылып отыр. Бүгін халықаралық кітап және авторлық құқық күніне орай осы біздің Қарағанды қаласының мәдениет және тілдерді дамыту басқармасының қолдауымен, сонымен қатар осы Мұхтар Омарханұлы Әуезов атындағы орталық кітапханада мобильді кітапхананы ұсынып отырмыз. Әлемге Александрия кітапханасынан кейінгі екінші орынды алған Отырар кітапханасының бүгінгі мұрагерлері қашанда ең оқымысты елдердің қатарынан табылғанымен, бүгінгі таңда еліміздің жан басына шаққандағы көрсеткіш бір кітаптан аз 0,98-ге тең болып тұр. Статистикалық көрсеткішке сенбеген біз оқырмандардан соңғы оқыған кітаптар жайлы сұрап көрмекке тырыстық. Соңғы рет оқыған кітабым негізі көп Ғабиден Мұстафиннің Қарағанды деген кітабын оқығам. Сосын Абай жолын осы біз осы қазір екінші курс оқып отқандықтан біз Абай жолын оқығанда оның 4 томдық кітабын алып осы кітапханадан алдым. Оқыдым. Жақсы, соңғы рет оқыған кітабыңыз? Негізі кітапханадан алатын кітаптар емес, олар кәдімгі Марвиннен сатып алатын кітаптар. Жаңағы ұмытып қалдым авторын. Кітап оқымаған адам тамырсыз қаңбақ. Дамыған 30 елдің қатарына кіруге талпынған елдің кітапханалары оқырман үшін бар жағдай жасауда. Тек оқырман азаймаса, дейді кітапхана қызметкерлері. Айдын Тонтайтегі, Рустам Бараев, Наталья Зайцев, 5-ші арна.